Цифрландыру және инвестициялық көкжиек. Осымен 10-шы мәрте өтіп жатқан Тау-кен және өңдеушілер форумы дәл осындай тақырыпты арқау еткен. Алдымен өндірістегі отандық өнім үлесін арттыру, шетелдік нарықта бәсекеге сай болу, өнім сапасын арттыру жайы сөз бол. Жер қойнауын пайдаланушылар жергілікті кәсіпорындардан 1 триллион теңгеге жуық теңгенің тауарлары мен қызметін сатып алған. Бір сөзбен айтсақ, Тау-кен саласы ішкі нарықта зор әлеуетке ие қозғаушы күш. Форум аясында отандық кәсіпорындардың көрмесі өтті. Айтулы шара кезінде өндірушілер өзара меморандумдар мен келісімдерге қол қойып, әріптестікті нығайтуға уағдаласты. Көрмеге 200-ден астам қазақстандық өндірушілер қатысқан. Жер қойнауын пайдаланушы компания тапқан табысының 1% ғылымға жұмсауы міндетті. Осы қаржыны қалай жұмсау керек? Өз күшімізбен іске жаратамыз ба, әлде стартапқа жұмсаймыз ба, әлде министрге арқылы жаратамыз ба? Осы сауалдарды бүгін талқылап жатырмыз.